Mine жылқылар жайылып жатыр, міне шөп деген міне ондай емес. Мынау свалка, короткойдың свалкасы. Мынау жылқылар. Мынау менің күшіктерім міне. Мынау 6 айлық қазақ төбет. Мынау алабай. Ана 15 мың теңгеге сатып алғам 3 айлық кезінде. Мынау жылқының егесінің баласы, інісінің баласы сатып алғам. Мынау қазақ төбет. Екеуі қазақ төбет, екеуі дұрғаш. Мынау еркеу алабай. Еркегі. Міне конопля деген нәрсе мына жерде өсіп тұр міне. Палакат нәрсе. Мынандай шөптер бар. Бұл жердің түйе қарны мынандай. Міне жылқы дегенде қой құсатып бағады. Бұл жердің кәсібі осылай. Қой, сашнақ! Міне жылқыға мына бүгіннен бастап ертіп үйретіп жатырмын екеуін. Анау алау төбет еріп үйренген еді. Мынау қазақ төбет қаншық ермей жүрген атаңын. Білмеймін, жылқыдан қорқып жүрген жоқ. Өзі қорқақ білемін, білмеймін. Әлі шошынып тұр, әлі жан жаққа қарады. Берибан. Ай, молодец. Берибанке. Берибан. Мы хороший. Ай, молодец. Отыр, Берибан, отыр. Ай, молодец. Отыр, Берибан, отыр. Аю. Мынаның аты Аю. Мынаның аты Берибан. Балдардың қойып жүрген аттары ғой. Кішкентай балдардың жа. Енді анау қазақша саршынақ деген үлкені. Біразға кеп қалған жасы. Өзі тістері жартылай жоқ. Мына ит ертіп жүрмесең, мына свалкада жылқыны үркітеді. Қаңғып жүрген ит көп, қора иттер жүреді. Бүгін что-то жоқ. Бір жерде 40-50 бас ит жүреді. Алғай мәштек иттер бәрін ішкенде белдер. Мынау менің пішпем міне. Негізі айғырман етімін, бұл айғырман пішпем. Шал келбет жылқы бағам деп. Ол шалымыз да кетіп қалды. Бақпайын деп. Қыста қысымен жүрді. Көктем шыққан ойдан кетті. Қазір 300 бас жылқы бағып атырмын деп жүрген. Міне өстіп жылқыға үйретіп алсам. Енді анау саршынақ дегенім ол еріп жүреді постоянно. Теңізімде ол. Бірақ итке жете алмайды. Қайырып берем, талатам сөйтіп. Атпен қайырып берем оған. Екі күшік үйренсе енді. Мына ұрғашшы ғой жетіп алады. Анау алабай жете алмайды, алабай. Алабай өскеннен жүгіре алмайды. Атқа да ермей қалады ертең. Күшік болғасын еріп жүр. Міне, бұл ауылдың Қостанайдың жылқысы міне өстіп қой құсатып бағады. Мына свалкада Тәжікстанның адамдары жүр. Жұмыс істейді свалкада.
Городский свалка деп. Восточный свалкасы бұл. Восточный, городский свалка ар жақта. Жер үйлер бар, солардың свалкасы бұл. Еще платный бұл свалка. Ақша төлеп кіреді.